Армысын құрметті көрермен қауым, арнай эфирінде апталық шолу бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Гүлмира Шоқтыбаева. Ал мен хабарымыздың әлқисасына назар салыңыздар. Областың әлеуметтік экономикалық дамуының қортындылары шығарылды. Бірқатар аудандарда кәсіпкерлік саласы ақсап тұр. Өңір жетекшісі жағдайды түзеуді тапсырды. Қазақстан бизнес жүргізудің жеңілдігі жөнінен біршама тиімді аймақ. Өңірге келген түмендік іскер жандар жергілікті жерде кәсіпкерлікті дамытуға жасалған жағдайлармен танысты. Өңір спортшыларының жетістіктері марапатқа лайық. Ел намысын халықаралық додаларда сәтті қорғаған жерлестеріміз бен олардың бапкерлеріне облыс әкімінің құрмет грамоталары, алғыс хаттары және сыйлықтар тарту етілді. Жылдың алғашқы жартыжылдығындағы облыстың әлеуметтік экономикалық даму қорытындылары шығарылды. Алғашқы 6 айда өңірде өнеркәсіп өндірісінің өсу қарқыны 104,3% құрады. Нәтижесінде қаңтар мен маусым аралығында облыс бойынша 71,1 миллиард теңгенің тауарлары шығарылыпты. Өңдеу өнеркәсібінің үлесі 72%-ға жетіп, заттай түрде 51,2 миллиард теңгенің өнімін құрады. Агроөнеркәсіп кешенінде үстіміздегі жылдың алғашқы 6 айында 34 миллиард теңгенің өнімі дайындалған. Сондай-ақ алғашқы жарты жылдықтың қорытындысы бойынша облыста негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 34 миллиард 295 миллион теңгені құрады. Бұл өткен жылдың осы мерзімімен салыстырғанда 7,2% артық. Инвестициялардың дені атап айтқанда 57% ауыл шаруашылығы саласына тиесілі. Қаражаттың тағы 12,6% өнеркәсіп саласына бағытталған. Десе де өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуында кенжелеп қалған салалар жоқ емес. Әсіресе бірқатар аудандарда кәсіпкерлік құлдырап кеткен. Мысалы, бір ғана Тайынша ауданында белсенді жұмыс істейтін шағын бизнес нысандарының саны жарты жылда 7,2%-ға қысқарған. Осы орайда өткен аптаның соңынан өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуын байқау үшін облыс әкімі аудандарды аралап жүр. Өңір жетекшісі аудандарда экономикалық маңызды нысандарды аралап, актив жұмыстарына қатысуда. Тұрғындардың арыз өтініштерін жазып алып, әр елді мекенде атқарылуы тиіс шараларды бекітуді. Ауданда бірқатар жұмыстар атқарылған, бірақ кейбір салалар бойынша шешілмеген мәселелер бар. Бүгінгі кеңесте халықтың әлеуметтік жағдайын жақсарту бойынша атқарылған жұмыс жоспарын жасауымыз керек. Үстіміздегі аптада облыс әкімінің жұмыс сапары Шалақын ауданынан басталды. Аталған аудан бойынша соңғы 6 айда өндіріс көлемі 1 миллиард 500 миллион теңгені құраған. Жыл басынан бері мұнда 17 өндірістік нысан ашылып, 24 жаңа жұмыс орны пайда болды. Бүгіндері 119 шағын және орта бизнес субъектілері жұмыс істеуде. Сондай-ақ 6 айдың ішінде шағын және орта кәсіпкерлікке 231 миллион теңге көлемінде несие берілді. Алдағы уақытта жоспарға сай жобалық сметалық құны 190 миллион теңгені құрайтын демалыс орнымен қатар балабақша 200 орынға шақталған дәмхана ашылмақшы. Осыған қарамастан ауданның ауыл шаруашылығы саласында ірі қара мал басын сатып алу жұмыстары тиісті деңгейде жүргізіліп жатқан жоқ. Мысалы, сыбаға бағдарламасы бойынша жыл басынан бері ауданға қара мал мүлде әкелінбеген. Ірі қара мал етінің экспорттық әлеуетін арттыру бағдарламасы аясында да жұмыстар сылбыр атқарылуда. Мемлекет агроөнеркәсіп саласын қолдауға әзір, тек шалақындықтардың оны пайдалануға асықпай отырғандары байқалады. Мысалы, агроөнеркәсіп кешені саласын қолдау мақсатында мемлекет қазынасынан өңірге биыл 15 миллиард теңге бөлініпті. Осы орайда ірі қара мал басын сатып алған шаруашылықтар мемлекеттік субсидияларға арқа сүйей алады. Егер шаруашылық асыл тұқымды қара мал алса, оның әр басын мемлекет 258 мың теңге, оған қоса 104 мыңнан екінші жылға субсидиялайды. Егер әрі қара шетелден әкелінген болса, мал басы 235 мыңнан субсидияланады. Сонда мемлекет тарапынан қолдау болып тұрған күнде ауылдарда бизнес неге тоқтап тұр? Жоғарыда аталған сыбаға мен әрі қара мал етінің экспорттық әлеуетін арттыру бағдарламасынан бөлек агроөнеркәсіп саласында жұмыс істейтін кәсіпкерлер агробизнес 2020
2020 бағдарламасының көмегіне жүгіне алады. Сондай-ақ, бизнестің жол картасы 2020 микрокредиттік ұйымдар ұсынған жеңілдетілген несиелер баршылық. Ендігі кезекте халықты осы бағдарламалар жайынан кеңінен ақпараттандыру міндеті тұр. Тек мәлімет берумен шектелмей, ауылдарда жаңа өндіріс орындарының ашылуына септескен абзал. Дегенмен, бизнесті дамытудың орнына керісінше оның алға басуына тұсау салатын жайттар кездесіп жатады. Біз сүт өндірумен айналысамыз. Навайшим селосында сүт өндіретін ғимарат ашқым келеді. Бірнеше рет екінші деңгейлі банктерден көмек сұрап едім, нәтиже жоқ. Олар нысанның құнын төмендетіп жібереді. Одан біз пайда көре алмаймыз, сондықтан осы мәселенің шешілуі қиынға соғып отыр. 30 шілде мен барлық банк өкілдерімен жеке кәсіпкерлерді жинаймын. Осы сапарларда туындаған сұрақтарды жан-жақты қарастырамыз. Сізді де сол отырысқа қатысуға шақырамын. Мәселеңіз шешіледі деп ойлаймын. Жиындарда халықты толғандырған мәселелер, оның ішінде жол жайы да көтерілді. Облыстағы күре жолдардың әбден тозығы жеткен, бұл жайын Шалақын ауданында қозғаған облыс әкімі қазір өңірде қолға алынған тәжірибеге тоқталды. Егер оның тиімділігі дәлелденсе, алдағы 5 жылда жол мәселесін ұмытатын боламыз. Надо применять инновационные методы. Жолдарды жөндеуде инновациялық әдістерді қолданбақшымыз, тәжірибе жүзінде қазір жүзеге асырудамыз. Егер қыстың суығына шыдаса, алдағы уақытта осы әдіс бойынша жұмыс істейміз. Естеріңізге сала кетсем, қазір Рекма Кейзет серіктестігінің жұмысшылары қаладағы көп қабатты үйлердің ескірген аулалық жолдарын жөндеп жатыр. Мұндағы шұңқырлар пневма ату әдісімен Америка Құрама Штатынан жеткізілген қондырғының көмегімен арнайы қосындымен толтырылды. Осындай жаңаша тәсілмен Петропавлдағы 10 аулалық жол қайта жөнделмек. Тың технологияның тиімділігі алдағы қыстан соң бағаланатын болады. Егер тәжірибе сәтті жүзеге асса, жаңаша әдіс әрі қарай жер-жерде қолданылмақ. Оның ішінде шалақындықтардың аудан ішіндегі жолдарын жөндеуге және облысқа қатынастарын жақсартуға пайдаланылуы бек мүмкін. Облыс әкімімен кездесуде өз бұйымтайларын айтып қалудан Тимирязевтің тұрғындарда тартынып қалмады. Бірақ тек атқарушы биліктің аузына қарап алақан созып отыра беруге болмайды. Елді мекендіктердің өзекті мәселелерін шешу үшін мемлекеттік бағдарламалар мейлінше іске жаратылуы тиіс. Аудан тұрғындары кей ауылдарда сүт қабылданбай келетінін көтерді. Облыс әкімі бірден бұл мәселені біржақты етуді тапсырды. Сондай-ақ асыл тұқымды мал ұстайтын репродуктор салуды міндеттеді. Осының нәтижесінде халық жұмыспен қамтылып, ауданның экономикасы жақсарады. Экономика өркендесе, тұрғындардың әл-ауқаты тағы артады. Сондай-ақ, бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының аясында Тимирязев ауданында инфрақұрылымды дамытып, ауыл шаруашылығын өркендету міндеті тұр. Ең алдымен өңір жетекшісі Ерік Султанов КС жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жұмысымен танысты. 2002 жылы құрылған кәсіпорында бүгіндері 90 адам еңбек етеді. Серіктестік ұн өндірумен айналысады. Мұнда өз астығын теріскейлік агроқұрылымдармен еліміздің өзге де аймақтарындағы шаруалар жеткізеді екен. Мұнда түріктің сапалы құрылғылары жұмыс істеп тұр. Қазірде кәсіпорын қондырғыларды жаңартып жатыр. Ол жұмыстар қазан айында аяқталады деп жоспарланған. Аймақ басшысы серіктестік жұмысына оң бағасын беріп, жуық арада аумақты абаттандыру шараларын қолға алуды тапсырды. Онымен қоса жаңа жұмыс орындарын ашып, қызметкерлердің еңбекақысын арттыру мәселелерін қарастыруды жүктеді. Кейін облыс әкімі Ерік Султанов Тимирязевдағы жалпы білім беретін қазақ мектеп-интернатына соқты. 400 орынға шақталған оқу ордасы заманауи спорт зал, мультимедиалық кабинет және бассейнмен жабдықталған. Мектеп жанында 30 орындық шағын орталық бар. Аймақ басшысы жалпы білім беретін Сәбит Мұқанов атындағы мектеп-гимназиясының да жұмысымен танысты. Қазір мұнда күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Өңір жетекшісі келесі атпасын бұрған аудандық орталық ауруханада да бүгінгі күні қалпына келтіру шаруалары қызған. Емдеу мекемесінде жедел медициналық қызмет көрсететін 7 автокөлік бар. Жыл соңына дейін олардың қатарын тағы бірнеше су жаңа темір тұлпармен толықтыру көзделуде. Ауруханада кадр мәселесі де біртіндеп шешімін табуда. Бүгіндері мұнда 8 дәрігер жетіспейді. Тимирязев ауданына жасаған жұмыс сапары барысында облыс әкімі Ерік Султанов елді мекен тұрғындарымен де кездесу өткізді. Ең алдымен аудан әкімі Еркін Базархановтың есебін тыңдалды. Ағымдағы жылдың 6 айында атқарылған жұмыстар ауқымды, бірақ әлі тындырылмаған шаруалар да жетерлік. Ол айта-айта жауыр болған жол, сумен қамту мәселелері. Онымен қоса Тимирязев ауданында бүгіндері жем-шөп даярлауына шар жүргізілуде. Тағайындалғанына 2 айдай уақыт өтті. Осы 2 айда аудандарды біраз аралап, өндірісті біраз проблемаларды көріп тұрмын. Соларды қалай шешеміз, қандай шараларды қолдану, оны қалай көздейміз деп соған қазір сіздермен кездесіп, ақылдасып,
шешуіміз керек. Облыс әкімімен өткен кездесуге өз проблемаларын арқалап келген елді мекен тұрғындары аймақ басшысы Ерік Султановқа өз сауалдарын жолдай алды. Ақсуат, Белоградовка, Мичурина, және Ленинский ауылдарына қатнайтын автобус жоқ. Жолдардың нашарлығынан осы бағытта қатнайтын қоғамдық көлік наурыз айынан жүруін тоқтатты. Сондықтан осы аралықтағы жол жөнделсе жақсы болар еді. Тамыз айына дейін бұл мәселе шешілу керек. Тұрғындар қатнайлатын болсын. Жолды қалыпқа келтіріп, бағытты қайтадан іске қосыңыздар. Бұйымтайын арқалап келгендер аудан орталығында жарықтың жоқтығында айтып өтті. Міне нағы осы сауалды мемлекеттік жеке меншік серіктестікті тарту арқылы шешуге болады. Осы әдісті әрбір аудан орталығы қолданалады. Ал ауылдарды жарықпен қамту мәселелері бойынша өтініштерді аудан әкімдері әкелсін. Қарастырамыз. Ірі қара мал басын арттыру міндеті аққайыңдықтарға да жүктелді. Жыл басынан бері ірі қара мал еті экспортының әлеуетін арттыру бағдарламасы бойынша аудандықтар 1040 бас мал, оның ішінде 206 бас асыл тұқымды ірі қара сатып алған. Биыл тағы 1500 бас сатып алу көзделіп отыр. Растан жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Медеников жеке кәсіпкерлігі индустрияландыру картасына кіргізілді. Ауданда баспана салынуда, жолдар, әлеуметтік нысандар жөнделіп жатыр. Есесіне жалақының өскені байқалады. Дегенмен ауданда шешімін таппаған мәселелерде жетіп артылады. Айталық, биыл мұнда егіс алқаптарының аумағы айтарлықтай қысқарып қалған. Өңір жетекшісі аудан әкімі Қайрат Қасеновқа мәселенің себебін анықтап, тиісті шара қолдануды тапсырды. Сондай-ақ ауданда бордақылау алаңдары жоқ. Фермерлер қауымы өсімдік шаруашылығында тамшылатып суару технологияларын қолдануға құлық танытпай отыр. Күз жақындап қалса да мал азығы әлі күнгі жөнді әзірленбеген. Мемлекеттік бағдарламалардың мүмкіндіктерін пайдалану мен ынталы кәсіпкерлерді қолдау жайы Есіл ауданында өткен активте де кеңінен сөз болды. Үдемелі индустриялық-инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдық аясында аудандағы Бұлақ ауылының іргесінде Әулие Төбе қонысының маңында алтын өндіріледі. Жаңа кәсіпорын осыдан тура бір ай бұрын жұмысын бастағаны белгілі. Ал индустрияландырудың бірінші 5 жылдығының бағдарламасына егін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің диірмен макарон кешені кіргені белгілі. Ауданға жасаған сапарында облыс әкімі алдымен аталған кәсіпорынның жұмысымен танысты. Облыс әкімі алдымен егін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде болды. 2010 жылы құрылған кәсіпорын бүгіндері макарон өнімдерінің 12 түрін шығарады. Айта кету керек, серіктестік өз шикізатын өндірісте пайдаланатын теріскейдегі жалғыз кәсіпорын. Мұндағылар 7000 гектар алқапқа ырыс дәнін сіңіреді екен. Бүгіндері біз жылына 2700 тонна макарон өнімдерін шығарамыз. Тауарларымыз Орталық Азия, Ресей және ел аумағында кеңінен танымал. Келешекте автоматтандырылған желіні іске қосуды жоспарлаймыз. Серіктестік жұмысымен танысқан өңір жетекшісі Ерік Султанов кәсіпорын басшысына еңбеккерлердің жалақысын көбейтіп, аумақты абаттандыру шараларын қолға алуды тапсырды. Кейін облыс әкімі құрылысы жүргізіліп жатқан Явлинка ауылындағы 250 орынға шақталған емханада болды. Мұндағы шаруалар 2012 жылы басталыпты. Оның құрылысына 1 миллиард 400 миллион теңгеден астам қаржы бағытталған. Нысан ағымдағы жылдың тамыз айында тапсырылуы тиіс болатын. Алайда мердігер компания белгіленген уақытта жұмысты тындырмаған. Сондықтан аймақ басшысы Ерік Султанов құрылысқа қарқын қосуды ескертті. Конституция күні салтанатты түрде емхананы ашып, мемлекеттік комиссия актісіне қол қою қажет. Қондырғыларды қойып, қызметкерлерді жұмыспен қамту керек. Бұдан соң өңір жетекшісі Есіл ауданындағы Заградовка елді мекеніндегі Прометей Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барды. Кәсіпорын ауданда алғашқылардың бірі болып жылытуға арналған электроқондырғысын пайдалана бастаған. Қазандықтың қуаттылығы сағатына 180 киловатт. Ол егіс қалдықтарының арқасында жұмыс жасайды. Біз зығырды пайдаланамыз. Ол сабаның артықшылығы егіс алқабында шашылып қалмайды. Үлкен бумаға орап пешке саламыз. Күніне 200-300 килограмм жұмсалады. Барлығы автоматтандырылған, бір қызметкер оны іске қосады. Экологиялық таза. Оның үстіне біз қазір үлкен үнемділікті сезініп отырмыз. Келесі ретте өңір жетекшісі Ерік Султанов аудан активімен кездесіп, есілдіктердің әлеуметтік экономикалық даму деңгейінен құлағдар болды. Әрине атқарылған шаруа аз емес, бірақ алда әлі тындырылатын істер де жетерлік. Үдемелі индустриалдық инновациялық даму бағдарламасы аясында аудан бойынша өткен 5 жылдықта тек бір жоба ғана индустрияландыру картасына енген. Қазір тағы біреуі дайындалуда. Ол Есіл ауданына қарасты Бұлақ ауылындағы алтын өндіретін кәсіпорын. Осы ретте аймақ басшысы бағалы металды өндіру ісі қолға алынса, онда жергілікті тұрғындар жұмысқа тартылады.
жұмылу ерек деді. Работа идет, я сам уже был на прошлой неделе, и мы в ноябре, ну, 1 декабря, скорее всего, мы... Мен өткен аптада өндіріс орнында болдым. Біз желтоқсан айына дейін өндірісті іске қосамыз. Биыл 244 килограмм алтын шығару жоспарланған. Келешекте өндіріс ауқымы ұлғаяды. Кәсіпорын кеңейеді, сол уақытта жұмыс орындары пайда болады. Сондықтан жақын маңдағы ауыл тұрғындарын еңбекке тарту керек. Сол мәселе ерекше қадағалауда болсын. Мемлекет тарапынан ауыл шаруашылығын дамытуға көп көңіл бөлінуде. Десе де ауылдағы ағайын оларды пайдалануға құлықсыз. Сондықтан болар ауданда бұл салада да ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктер жоқ. В текущем году надо создать племя репродукторов на 400 голов. Ағымдағы жылы асыл тұқымды 400 ірі қараға арналған репродуктор құрылуы керек болатын. Бұл жұмыстар әлі атқарылған жоқ. Аудан басшысы бұл істі қолға алатынын айтты. Шаруа ауанға басса жаңа жұмыс орындары ашылады. Ол дегеніміз көптеген солтүстік қазақстандықтар табыспен қамтылады. Сондықтан халықтың жағдайын қарастыру керек. Қылышын сүйретіп қыс келе жатыр. Облыс әкімі әр күнді бос жібермей мал азығын даярлауды тапсырды. Бұл ауданда да ауыл тұрғындарынан сүт сатып алу жағы жолға қойылмаған. Қазіргі уақытта сиыр сүті тұрғындардың 25%-нан ғана қабылдануда. Дәл осындай кездесулер Тайынша ауданда да ұйымдастырылды. Аудандықтармен өткен жиында облыс әкімі кезекті рет елді мекендерде шағын және орта бизнесті дамытуға ден қою керектігін ескертті. Сонымен қатар Ерік Сұлтанов тайыншалықтардың бұйымтайларын тыңдап өзекті мәселелерді шешуге септесетінін жеткізді. Алматы мен Петропавл қалаларын жалғайтын республикалық маңыздағы күре жолдың бойында 2016 жылы 3 жарақат пункті пайда болады. Соның бірі Тайынша ауданына қарасты Келеровка дәрекелік амбулаториясында орналасады. Бірақ осы мақсатқа жергілікті бюджеттен әлі қаражат қарастырылмапты. Біріншіден амбулаторияның екінші қабаты бос тұр. Біз онда 15 орынға шақталған онкология дертіне шалдыққандар үшін оңалту бөлімшесін ашсақ дейміз. Біз аудандық аурухананың жарақат пунктін қажетті құрылғылармен жабдықтадық. Бекетте жұмыс істейтін арнайы дәрігерлеріміз даяр, бірақ жарақат пунктіне жергілікті жерден арнайы қаржы қарастырылмаған. Осы мәселені шешіп берсеңіз. Мекемеде жарақат пунктін ашуға болатынына Ерік Сұлтанов кабинеттерді аралап көз жеткізді. Мұнда күндізгі стационар жағдайында жақын маңдағы 11 ауылдың 11200-ге тарта тұрғыны қаралады. Оларға 4 дәрігер мен 25 медбике қызмет көрсетеді. Ақ халаттылардың орташа айлық жалақысы 156 мың теңге. Жалпы өңір жетекшісі аудандағы медицинаның сапасына оң бағасын берді. Сіздердің мекемелеріңіз жалпы жақсы. Бірінші жарты жылдықта аудандарыңызда денсаулық бойынша көрсеткіш жақсы. Бала өлімі жоқ, туберкулез ауру 50%-ға азайыпты. Ерік Сұлтанов кейін 8 жыл бойы Тайынша қаласындағы 300 үйге жылу беріп келетін орталық жылу қазандығының қысқа әзірлігін байқады. Қондырғылар кеткен шығынды толығымен ақтап жатыр. Жылыту қазандығының қуаттылығы 20 киловатт. Тайынша қаласы іргесіндегі мына 46 жеке тұрғын үйдің құрылысы жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша салынып жатыр. Баспананың біразы уақытында қолданысқа тапсырылмай келеді. Өңір жетекшісін осы мәселе толғандырды. Бұл жерде жалпы саны 46 үй бар. Оның көкшетаулық мердігер компания 2013 жылы тұрғындары игілігіне тапсырды. Ал қалған 36 баспана аудан қарамағына өтті. Бірақ неге екенін білмедік. Оған қатысты әзірге сот шешімі орындалмай жатыр. Ал мына 50 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы қолжетімді баспана бағдарламасы аясында жүріп жатыр. Нысан жыл аяғына дейін тапсырылуы тиіс. Құрылысшылар мұнда 3 қабатты көтеріп тастаған. Мердігерлер еңбекке бар болғаны 18 адамды тартыпты. Өңір жетекшісі адамдардың санын еселеп, жұмысқа қарқын қосу керек деді. Бұдан кейін облыс әкімі Ерік Сұлтанов аудан тұрғындарын жергілікті атқамінерлер мен кәсіпкерлерді жинап отырыс өткізді. Басқосуда ең алдымен бірінші жарты жылдықтағы Тайынша ауданында атқарылған жұмыстардың нәтижесі талқыланды. Ауданымызда ауыл шаруашылығы бойынша бірінші жарты жылдықта ішкі жалпы өнім көлемі 6,2 миллиард теңгеге жетті. 33 бірлік ауыл шаруашылық техникасын сатып алдық. Бірінші жарты жылдықта ауыл шаруашылығына 1,8 миллиард теңгенің инвестициясы тартылды. Мал шаруашылығын дамытуға 416 миллион теңге субсидия бағытталған. Бүгінде 60 шаруашылық асыл тұқымды ірі қара өсіруді қолға алды. Жалпы Тайынша ауданында 3000 басқа жуық сауын сиыр мен 118 бұқа бар. Бірақ бұл облыстың орта көрсеткішінен 4,8%-ға аз. Сондықтан өңір жетекшісі аудан әкіміне ірі қараның басын көбейтіп, аудандағы ет экспорты әлеуетін арттыру қажеттігін ескертті. Ет 4,1%, шұжық 5,6%, май 42%, ірімшік 13,7%. Бұл көрсеткіштер өте төмен. Осы тұрғыда нашар жұмыс істеп жатырсыздар. Индустрияландыру картасы бойынша аудандағы бірде бір кәсіпорын өз жобасын ұсынған жоқ. Бүгін маған 3 кәсіпкер өз жобасы жайлы айтты. Демек, сіздердің араларыңызда осы істі іліп әкете алатын 10 шақты адам бар деген сөз. Тайынша ауданы сирек металдарға бай. Осы бағытты мықтап қолға алу керек. Аудан биыл 151 тонна етті экспортқа тапсыруы керек болатын.
оның тек 2% ғана орындалды. Шаруалар сыбаға бағдарламасына аз жүгініп жатыр. Осыған қарап сіздердің аудандарыңызда мемлекет бағдарламалары жайлы ақпаратты тарату сылбыр жүргізіліп жатыр деген ойға қалып отырмын. Кейін тұрғындар аймақ басшысына бұрыннан бері мазалап жүрген сауалдарын қойды. Тайынша қаласында бір қазақ мектебі бар. Оның өзі оқушыларға тар екен. Мектеп басшылары бюджеттің қарастырғанда мына республиканың осылай шешу керек. Осыны бізден үкіметке болады, осыны шешуге тұрсамыз. Бұдан өзге өңір жетекшісі Ерік Сұлтановқа тағы үш сауал жолданды. Олар ауыл шаруашылығына, мәдениет және жастар мәселесіне қатысты болды. Облыс әкімі үстіміздегі аптада Ғабит Мүсірепов ауданына да ат басын тіреді. Бұл жерде де өңір жетекшісі бірқатар әлеуметтік нысандарды аралап, аудан экономикасын нығайтуға үлесін қосып келетін кәсіпорындардың жұмысын байқады. Аудан активімен өткен жиында болса, келесі жылы облыста тағы бір маңызды жоба іске қосылатынын мәлім етті. Мы начали проект по производству зерноуборочных комбайнов. Егін оратын комбайн шығаратын зауыттың жобасын жасап жатырмыз. Оған қатысты барлық сұрақтар шешілді. Жұмыс басталып та кетті. Зауыттың 49% акциясы Алпауыт мемлекеттік мекеме Самұрық-Қазына инвест акционерлік қоғамының еншісі. Келесі жылдың сәуір айында зауыт іске қосылып, солайда алғашқы комбайндар шығарылады деп жоспарлап отырмыз. Жылына қажеттілікке сай 300-400 комбайн шығару көзделген. Екінші қатысушы шетелдік Сампо компаниясы. Ол әлем бойынша ең үздік 5 компанияның бірі. Осылайша үстіміздегі аптада бірқатар аудандарды аралап шыққан өңірдің бірінші жетекшісі облыстың әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерін арттыруға мүмкіндік беретін бірқатар ұсыныстарын білдіріп тапсырмалар берді. Олардың қаншалықты орындалатынын уақыт көрсете жатар. Осы күні еліміздегі бизнесті қолдаудың материалдық және материалдық емес тетіктері көршілеріміз ресейлік кәсіпкерлерді де барынша қызықтырғанға ұқсайды. Үстіміздегі аптада облысқа түмендік іскер жандар мен осы өлкенің мемлекеттік мекемелерінің өкілдері келіп бірқатар маңызды кездесулер өткізді. 2015 жылдан күшіне енетін Еуразиялық экономикалық одақ аясында Қазақстан, Ресей мен Беларусия сауда нарықтарын біріктіріп, экономикалық интеграцияға жол ашылады. Бүгінгі дейін Қазақстанның кедендес әріптестерімен тауар айналымы 88% артып, 24,2 миллиард долларға жеткен. Еліміздің Ресей және Беларусия бағытындағы экспорты 63% өсті. Оның ішінде дайын тауарды шығару көрсеткіштері 2 есеге артты. Экономикалық одақтың аясында бұл көрсеткіштердің еселеп артары сөзсіз. Ал жақын болашақта атқарылатын жұмыстың жоспарын қазірдің өзінен белгілеп алған дұрыс. Осы орайда түмендік бизнес делегация Петропавлда байланыстар биржасын ұйымдастырып, бірлескен кәсіпорындар ашуға бастамасы алынды. Өңіраралық әріптестіктің аясында қазірдің өзінде Түмен облысында 2 ондық жергілікті кәсіпорын жұмыс істеуде. Алайда іргелі жатқан өңірдің өкілдері біздің облыста өз мекемелерін әлі күнге ашқан жоқ. Түмен мен солтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлерінің арасындағы әріптестіктің тамыры тереңде жатыр. Мысалы, шекаралас аймақта теріскейдің 20-ға жуық кәсіпорны жұмыс істейді. Түмендіктер өңір кәсіпкерлері мен құрылыс, машина жасау, туризм, ауыл шаруашылығы тағы басқа салаларды бірлесіп дамытпақ ниетте. Мы постарались подобрать. Бүгінде Түмен облысы аумағында 20 теріскейлік кәсіпорын жемісті еңбек етіп жатыр. Олардың бірлесіп атқарып жатқан ортақ жобалары да бар. Менің ойымша, бұл кездесу бізге екі ел арасындағы тауар айналымды арттырып, екі жақтың экономикасын алға ілгерілетеді деп сенемін. Қазақстан кәсіпкерліктің дамуына мемлекет тарапынан қомақты көмек көрсетіледі. Түмендіктер бұл туралы да жиында көптеген ақпарат алды. 2013 жылы біздің өңір ішкі жалпы өнімнің өсімі бойынша бірінші орынға шықты. Биыл да біз осы бағыттан таймай келеміз. Бұл өңір экономикасының артып келе жатқандығын байқатады. Жиын соңында солтүстік Қазақстан облысы өңірлік кәсіпкерлер палатасы мен Түмен жергілікті қоғамдық ұйымы болашақтағы әріптестікті нығайтуға бағытталған меморандумға қол қойды. Осылайша олар шекаралас екі облыс кәсіпкерлерінің іскерлік қарым-қатынасын дамытпақ ниетте. Жергілікті жерде бизнеске көрсетілетін қолдау тетіктерінің тиімділігіне меймандар Мұнаймаш акционерлік қоғамында көз жеткізе алды. Аталған кәсіпорында бүгіндері мемлекеттің қолдауымен жаңа технологиялар енгізіліп жатыр. Нәтижесінде үстіміздегі жылдың 6 айында зауыттағылар 1 миллиард теңгеден асатын өнім шығарған.
Түмендіктерге ең алдымен сандық бағдарламамен басқарылатын участок жұмысы таныстырылды. Қазір бұл жерде Жапония, АКШ және Бразилиядан әкелінген 12 заманы қондырғы жайғастырылған. Олардың барлығы өнімділік 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында алыныпты. Жоба құны 1,5 миллиард теңгені құраған. Жаңа станоктар еңбек өнімділігін арттырып, уақытты үнемдейтін көрінеді. Биылғы жылы 3,5 миллиард теңгенің өнімін шығаруды жоспарлап отырмыз. Ол 8,5 мың сорғыш болмақ. Негізінен тауарларымыз Қазмұнай газ акционерлік қоғамына жөнелтіледі. Бүгіндер ол тапсырыстың жартысына жоғы орындалды. Біз жыл басынан жалпы сомасы 1,2 миллиард теңге болатын 4 мың насос жасадық. Ресейліктер бүгіндері елімізде бизнесті дамытуға жасалып жатқан жағдайларға таңдануда. Сондықтан екі ел арасындағы ежелгі әріптестікті дамыта түсуге ниетті. Сіздерде мемлекет тарапынан бизнесті қолдауға көптеген жағдайлар жасалған екен. Бізде осындай әдісті қолдануға тырысамыз. Сондықтан тәжірибе алмасу үшін бұл әрине үлкен мүмкіндік. Өткен жылы солтүстік Қазақстан және Ресей Федерациясының түмен облыстары арасындағы тауар айналымы 125 миллиард долларға жеткен. Осы екі жақты іскерлік, сауда және экономикалық байланыстарды нығайту жайы облыс әкімімен өткен кездесуде де талқыға түсті. Шетелдік меймандарды қабылдаған өңір жетекшісі елімізде бизнес ашу біршама жеңіл, әрі жаңа кәсіпкерлік нысандарын мемлекет тарапынан барынша жан-жағынан қолдау қарастырылғанын ерекше атап өтті. Казахстане достаточно благоприятный климат для инвестиций. Қазақстан инвестиция құюға тартымды. Бізде сондай-ақ кәсіпкерлерді қолдауға мемлекет ерекше көңіл бөледі. Іскер азамат қалауы бойынша кез келген бизнесті дамытуға бағытталған тетікті пайдалана алады. Жалпы Түмен облысымен екі арада өнеркәсіп, кәсіпкерлік саласын дамытуға қызығушылық бар. Кездесу оған тағы бір қарқын қосары сөзсіз. Түмендіктер Еуразиялық экономикалық одақтың мүмкіндіктерін пайдалана отырып, өңірде кәсіпкерлік, туризм, агроөнеркәсіп кешені мен әлеуметтік саладағы бизнес серіктестікті нықтай түспек ниетте. Сегодня, да, мы предложили. Біздің ұйымымыздың құрылғанына көп болған жоқ. Бір жылдың көлемінде бір талай істің басын қайырдық. Төменді кәсіпкерлердің тауарларын паш ететін көрме ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Бұл іскер азаматтардың танысу үшін сапарға кететін уақытын үнемдер еді. Жоспарымызды ең алдымен осында, одан әрі Астанада жүзеге асырмақпыз. Түмендіктер теріскейліктерге бірлескен біліктілік арттыру институтын ашуды ұсынып отыр. Тың ұйым қайта қалпына келетін ресурстар бойынша жұмыс істеуге бағытталмақ. Әріптестік жая қаралатын кездесулер алдағы уақытқа да жоспарланған. Мысалы, бұл сапарларында көршілеріміз жергілікті кәсіпкерлерді қыркүйекте өтетін агроөнеркәсіп кешенінің көрмесін тамашалауға шақырды. Өз кезегінде өңір басшысы меймандарға инвестициялық форумға атсалысу ұсынысын жасады. Бұл маңызды шара қарашаның 24-26 күндеріне жоспарланған. Сондай-ақ Ерік Сұлтанов облыстың ауыл шаруашылығы саласына түмендік мамандарды тартып, олардан тағылым алу жайында сөз етті. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінде шынын айтқанда ерінген жандар ғана қолын қусырып, еліміздің дамуына бейжайлық танытып отыр. Ынта білдіріп, мемлекеттің көмегіне арқа сүйеген бірқатар жерлестеріміз осы күні бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасының шарапатын көріп жүр. Өздерде мол табысқа кенелет, салығын төлеп, елдің экономикасына да үлестерін қосуда. Мемлекеттік бағдарламаға жүгініп, ісін өрге домалатқан кәсібінің іргесін кеңейткен бизнес иелері туралы әр бағдарламамызда айтып, оларды өзгелерге үлгі етудеміз. Бұл жолда мемлекеттік демеудің көмегімен өрге жүзген жерлестеріміз туралы айтпақшымыз. Өткен жылы «Черная кошка» кафесі жауапкершілігі шектеулі серіктестігі екінші деңгейлі банктердің бірінен 5 жылға 14% үстеме ақымен 8 миллион теңгенің несиесін рәсімдеген. Бизнесті кеңейтуге бағытталған қомақты қаржының қазір 7% үстемесі мемлекет есебінен өтелуді. Есесіне несиеге алынған қаражатқа ашылған тұтынушыларға дайын тағамды жеткізу қызметі иесіне бүгіннің өзінде-ақ жақсы табыс әкелуде. 2013 жылы жеке кәсіпкер Сайран Хамзин бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы доставка кезет атты жобаны іске қосқан. Ол бойынша облыс орталығының кез келген тұрғыны үйінен шықпай-ақ ыстық тағамдарға тапсырыс бере алады. Компания басшылығының айтуынша аталмыш бағдарлама кәсібінің кең қанат жаюына жол ашқан екен.
Участниками дорожной карты бизнеса. Біз бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы өткен жылы банктен 14% үстемақымен 5 жылға 8 миллион теңгенің несиесін рәсімдедік. Осылайша жаңадан доставка кезі жобасын іске қостық. Алғашында ыстық тағамдар мен салаттарды жеткізіп отырдық. Кейін өнімдеріміздің санын ұлғайтып, суши мен ролиді жеткізуді қолға алдық. Біздің тамақ түрлері халықтардың жоғары сұранысына ие. Көбіне петропавлдықтар нан шелпекке жиі тапсырыс береді. Тәтті пиццаны мына жерде әзірлейді. Қазір пиццерист маман жартылай дайын тағамды арнайы пешке салып, 350 градус ыстықта пісіруде. Бар болғаны 10-15 минуттың ішінде шелпек дайын болады. Пиццерист Мария Давыденко қазір білікті пицца жасаушылардың қатарында. Жұмысқа тұрмас бұрын әуелде бір ай бойына білікті пицца жасаушы маманнан үйренсе керек. Одан соң емтиханды сәтті тапсырып, жұмысқа қабылданыпты. Работа здесь недавно. Менің осы мекемеде еңбек етіп жүргеніме бір жылға таяп қалды. Нан шелпекті әзірлеу алғашында қиынға соғатын. Кейін жүре келе пицца жасаудың қыр-сырын меңгеріп алдым. Тапсырыс жиі келіп тұрады. Жұмыс кестесі өзіме ұнайды. Кейін дайын пиццаны мекеме қызметкерлері тапсырыс берушілерге тез арада жеткізеді. Жалпы серіктестік мемлекеттен алынған 8 миллион теңгеге ғимараттың ішін жөндеп, 15 түрлі нан шелпек даярлауға арналған су жаңа германдық қондырғыларды сатып алған. Біз мемлекет арқылы берілген қаржыға сағатына 250 кг тамақ пісіретін электр пешін, пицца қондырғысын, қамыр бұлғауыш, жұмыс үстелі мен тоңазытқыштар, күріш пісіргішті сатып алдық. Осының арқасында өзіміздің мекемемізді толықтай нан тоқаш өнімдерімен қамтып отырмыз. Онымен қоса 6 адам тұрақты табыспен қамтылды. Жеке кәсіпкер Сайран Хамзин алдағы уақытта да бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы тағы да жеңілдетілген несие алып, кәсібін одан әрі ұлғайтпақ ойы бар. Табыстың кілтін тапқан деген осы болса керек. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына жүгінген тағы бір кәсіпкер Артель дүкенінің басшысы. Бизнес иесі банктерден осыған дейін алған бірнеше несиесін қайта қаржыландыру мүмкіндігін иеленіпті. Осының арқасында несиесі жеңілдеп, жаңа 5 жұмыс орны ашылған. Заманауи қондырғылар сатып алыныпты. Бұл өз кезегінде тұтынушыларға біршама сапалы өнім ұсынуға мүмкіндік берді. Айту керек, шеберханадағылар шикізат ретінде тек экологиялық таза өнімдерді пайдаланды. Артель шеберханасы соғылған және дәнекерленген бұйымдарды істеуді осыдан 4 жыл бұрын қолға алған. Бұл жерден ағаш темірден жасалған үй жиһаздары, ыдыс-аяқ және түрлі декорациялық заттарды ертегі кейіпкерлерін кездестіруге болады. Шеберханада дайындалған өнімдер бүгіндері өңір тұрғындарының ғана емес, сонымен қатар Астана, Алматы, Көкшетау және Павлодар облысының тұрғындарының сұранысына ие. Өткен жылы мұндағылар бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасына қатысып, жаңа құрылғылар алған. Благодаря дорожной карте мы получили рефинансирование. Біз бизнестің жол картасы бағдарламасы арқылы несиелерімізді қайта қаржыландырдық. 5 қосымша жұмыс орнын аштық. Ағаш кесуге арналған станок алынды. Бұйымдарды тапсырыс берушілерге жеткізуге арналған көліктер алдық. Ұсталар негізден қайың, емен, қарағайды қолданады. Бүгіндері шикізатты жеткізуде қиындықтар туындамайды дейді. С нетерпением ждем, когда же начнет работу Евразийский экономический союз. Біз Евразиялық экономикалық одақ талаптарының күшіне енуін ерекше күтіп жүрміз. Оның арқасында біз өз өнімдерімізді Ресей, Белоруссияға жеткізе аламыз. Ол кәсіпорнымыздың дамуына үлкен серпін бермек. Бүгінде мұнда 50 адам жұмыс жасайды. Қызылжар ауданы Большая Малышка ауылында шағын наубайханасын ашқан нәзік жанды кәсіпкер Валентина Мызада көп созбай бизнесті қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарламаға жүгінуді жоспарлап отыр. Наубайхана иесі қазірдің өзінде туған ауылының маңындағы елді мекендердің тұрғындарын сапалы нан тоқаш өнімдермен қамтамасыз етуді. Ал бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы бойынша демеу қаржыға ие болса, өндіріске қажетті жартылай автоматтандырылған пеш пен жабдықтар орнатпақшы. Кәсібі бардың нәсібі бар деген жеке кәсіпкер Валентина Мыза өз ісін Қызылжар ауданындағы туған ауылы Большая Малышкада дөңгелетіп отыр. Нәзік жанды нан тоқаш өнімдерін шығарады. Бұл шаруаға дейін қойғанына 15 жылдан асыпты. Бұрынды қазіргі күні бизнесті дамытуға үкімет тарапынан барынша қолдау көрсетілетінін айтады. Бастысы оны тиімді пайдалана білу қажет. 15 жыл бұрын істі жаңадан бастағанда тек өзіміздің дүкенімізде ғана саудалайтынбыз. Қазір өндіріс көлемі ұлғайып, көршілес 6 ауылда өз өнімімізбен қамтып отырмыз. Осы істе мемлекеттің қолдауын көріп отырмыз. Қазақстанның тұрақтандыру қоры арқылы ай сайын арзан бағамен 5 тонна ұн аламыз. Бұл нарық бағасынан әлдеқайда арзан.
Кәсіпкер әйел бүгінде Большая Малышка селосының 12 тұрғынын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Наубай ханашы Светлана Акимова бір ауысым жұмыс істеп, үш күн демаламыз дейді. Еңбекақысына көңілі толады. Мы работаем в ночную смену, работать на ночь. Біз тек түнгі ауысымда жұмыс істейміз. Шағын кәсіпорында 4 бригада бар. Бір ауысымда 750-ге жуық бөлке нан пісіреміз. 200 бөлкесін Большая Малышка селосында қалдырып, қалғанын көршілес Алтауылға жеткіземіз. Бір бөлкенің құны 45 теңге. Санитарлық норма бойынша ас атасы дүкендерге таңертең жеткізіледі. Өнім 24 сағаттың ішінде сатылып кетеді. Менімен тағы мұнда 7 наубайханашы еңбек етеді. Шағын наубайхананың ісі өрге домалап сұраныс артса, жеке кәсіпкер бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасына жүгініп, өндіріске қажетті жартылай автоматтандырылған пеш пен жабдықтар сатып алсам дейді. Қазіргі таңда өз ісін мүмкіндігі шектеулі жандар да дөңгелете алады. Үстіміздегі аптада жарымжан кәсіпкерлерді қолдауға арналған жұлдыздарға қаратты республикалық байқаудың бірінші кезеңі қорытындыланды. Конкурстың алғашқы кезеңіне 10 мүмкіндігі шектеулі жан қатысқан, бірақ нарыққа қажет деп танылған 3 жобаның авторы ғана жалпы сомасы 450 мың теңгенің грантына ие болды. Бизнесті өркендетуге бағытталатын 150 мың теңгені еншілегендердің бірі Кенесары Жолдаяқов. Жерлесіміз екінші топтағы мүгедек, құлағы нашар естейді. Байқауда кәсіпкер кембағал адамдарға лайықты дәретхана жасау идеясын ұсыныпты. Жасымыз ұлғайды. Соның кішкентай болса да осы өзім ойладым. Осы мүгедек жандарға, қартайған адамдарға. Ұлсызды жоқтық жоқ дейді ғой. Әті ауыл ішінде өте ыңғайсыз болады. Қысты күндер әсіресе отыруға келмейді. Адамдар қартайғанда отырғанда тұра алмай нетіп атады. Көбіне үйден адам нетіп атады. Қазір менің бизнес планымда, проектімде дәретхананың ішінде айттым ғой, орындығы болады, алмалы салмалы. Ала қоясың. И несінде поручень дейді, ұстайтын жерде болады. Даму кәсіпкерлікті дамыту қоры мен Қазкоммерцбанктың құс жолы корпоративтік қайырымдылық қорының жұлдыздарға қара жобасы 2005 жылы алғаш рет өз жұмысын бастаған. 8 жылдың ішінде 860 кембағал жан жеке кәсібін ашуға өтініш білдіріп, олардың 287-сі конкурстың қорытындысы бойынша грантқа ие болды. Белсенділік танытқаны үшін тағы 29 мүмкіндігі шектеулі жанға ынталандыру гранттары табысталған. Бұл жобаның басты мақсаты жаңа бастау алған мүгедек кәсіпкерлерге қолдау көрсету. Бизнес идеялармен өтінім даму қорының 14 аймағы мен Астана, Алматы қалаларындағы филиалдар арқылы қабылданды. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша филиалда 10 өтінім мақұлданды. Жалпы бұл жоба тек мүгедек кәсіпкерлерге ғана арналған. Бұдан бөлек өз бизнесін аша алмаған мүмкіндігі шектеулі азаматтар түрлі мемлекеттік қызметтерде ел игілік жолында еңбек ете алады. Мысалы, қазіргі таңда жергілікті халыққа қызмет ету орталығында 12 жарым жан тұрақты еңбекпен қамтылыпты. Олардың кедергісі жүріп тұруларына барлық жағдайлар жасалуда. Людмила Юдичева халыққа қызмет көрсету орталығының инспекторы қызметіне 4 ай бұрын кіріскен. Ол мұнда негізінен құжаттармен айналысады. Нәзік жанды бұл істі бос жұмыс орындарының жәрмеңкесінде тапқан. До этого я работала в Заречном мопедом. Бұған дейін мен Заречный кентінде логопед болып қызмет еттім. Кейін белгілі бір себептермен қызметімнен кетіп, 3 жыл жұмысшы жүрдім. Одан кейін бос жұмыс орындар жәрмеңкесінде халыққа қызмет көрсету орталығына адамдар қабылданып жатқанын біліп, осында келдім. Республикалық тестіні сәтті тапсырып, бір ай көлемінде тағылдымдамадан өттім. Жұмыс өзіме ұнайды. Бүгінде солтүстік қазақстандық мүмкіндігі шектеулі 5 азамат Людмила сияқты онлайн режимінде республикалық тестілеуді тапсырыпты. Тек біреуі ғана халыққа қызмет көрсету орталығына жұмыс қалынбақ. Жалпы мекеме басшысының айтуынша, мүгедектер үшін барлық жағдай қарастырылған. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар инспекторлардың қызметтерін атқарады. Оны құжат қабылдау, дайын құжаттарды тапсыру. Олардың жұмыс сағаты аптасына 36 сағаттан аспайды. Күніне 6 сағат жұмыс істейді. Әрі кезі демалыс келген кезде 15 күн қосымша қосылады. Бүгінде өңіріміздегі халыққа қызмет көрсету орталығында 12 жарым жан еңбек етеді. Жалпы осы уақытта халыққа қызмет көрсету орталықтарында жерлестерімізге 170 түрлі қызметтер көрсетілуді. Жақын арада олардың қатарына қылмысқа қатысы бар жоқтығын растайтын анықтама беру де кірген. Сонымен қатар аталмыш құжатты ЕГОВ электрондық үкімет порталынан алуға болады. Жыл басынан мұндай анықтаманы 7 мыңнан астам теріскейлік сұратқан екен.
Қазақстан азаматтары бұрындары қылмысы бар жоқтығын растайтын анықтаманы Қазақстан Республикасы Бас прокуратурасының құқықтық статистика және арнайы есепке алу жөніндегі комитетінен алып келген. Енді бұл қызмет халыққа қызмет көрсету орталықтарына жүктелді. Жаңашылдық үстіміздегі жылдың 7 маусымында енгізілді. Данная услуга оказывается посредством анықтамада тұлғаның қандай баппен айыпталғандығы, оған қатысты қозғалған қылмыстық істер туралы толық ақпарат беріледі. Оған қоса құжатта тұлғаның қылмыстық жауапкершіліктен босатылғандығы туралы мәліметтер де көрініс табады. Мұның бәрін олар халыққа қызмет көрсету орталығынан электронды сандық қолтаңбасын қоя отырып ала алады. Жаңа стандартта көрсетілген бұл мемлекеттік қызмет түрі тұлғаларға тегін ұсынылады. Порядок также изменился, распространяется на сроки рассмотрения. Қылмыс жасаған жасамаған растайтын анықтама 5 жұмыс күн ішінде рәсімделеді. Мәліметтер Қазақстан Республикасы аумағынан шетелге шығатын азаматтарға беріледі. Шетелге шығу үшін ақпаратты беру қызметі қағаз түрінде толтырылады. Бланкіні өкілетті тұлға қолтаңбасымен растайды. Сондай-ақ анықтама жұмысқа енді орналасып жатқан және тағы да басқа мақсаттармен сұратқан адамдарға беріледі. Жалпы жыл басынан бері өңірде 7000-нан астам солтүстік қазақстандық қылмысқа қатысы бар жоқтығын растайтын анықтама сұратқан. 2011 жылдың 1 желтоқсанынан елімізде азаматтарды тіркеу кітапшалары қолданыстан шығарылған болатын. Дегенмен халыққа қызмет көрсету орталығына келген азаматтардың бірқатарында осы көк түсті кітапшаларды жиі байқаймыз. Сонда бұл құжат күшін жойды ма, болмаса әлі қолданыста жүр ме? Оны арнаның тілшілері біліп қайтты. Азаматтарды тіркеу кітапшалары Қазақстанда 2011 жылдың 1 желтоқсанынан бастап қолданыстан шығарылған болатын. Енді бұл кітапшаның орнына мекенжай анықтамасы пайдаланып келеді. Осылай бола тұра халыққа қызмет көрсету орталығы әлі күнге дейін бірқатар құжаттарды рәсімдегенде әлгі қолданыстан алынып тасталған азаматтарды тіркеу кітапшаларын сұрайды. Көші-қон полицейлері заңға енгізілген соңғы өзгерістерге байланысты кітапшалардың талап етілуі дұрыс деп отыр. Қазақстан Республикасының заңдарына сәйкес кейбір жағдайларда өкілетті органдар азаматтардың тіркеу кітабын талап етеді. Мысалы, жүктілік және босануға байланысты айыруына әлеуметтік жәрдемақы беру, бала тууына байланысты немесе басқа да жәрдемақыларды беруіне байланысты азаматтардың тіркеу кітабын берілуі тиіс. Халыққа қызмет көрсету орталығына құжаттарын рәсімдеуге келген жерлестеріміздің қолдарынан азаматтарды тіркеу кітапшаларын көптеп кездестіруге болады. Теріскейліктердің дені электрондық анықтамадан гөрі тіркеу кітапшасына көбірек сенетіндерін айтты. Я обратился, значит, в ЦУМ. Мен халыққа қызмет көрсету орталығына мекенжай анықтамасын дұрыстауға келдім. Ондағы ақпарат ескі болып шықты. Мен оны тек тіркеу кітапшасы арқылы ғана дәлелдей алдым. Жүйеде олқылықтар орын алуы мүмкін, ал мұнда барлығы қаламмен жазылған. Мен мұнда тіркеу кітабындағы тізімнен қызымды алып тастауға келдім. Алғашқыда тіркеу кітабы керек деді, сол себепті де алып келдім. Ал мекенжай анықтамасына келетін болсақ, оны халыққа қызмет көрсету орталығынан кезекке тұрмай-ақ 5 минуттың ішінде алып шығуға болады. Егер электрондық сандық қолтаңбаңыз болса, оны үйде де басып шығарып алу қиындық туғызбайды. Және де хабарымыздың соңында спорт жайына тоқталсақ. Үстіміздегі аптада облыстың бетке ұстар спортшылары мен олардың бапкерлері марапатқа ие болды. Облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова халықаралық жарыстарға қатысып, өңіріміздің намысын сәтті қорғай алған жерлестерімізге облыс әкімінің құрмет грамоталары мен сыйлықтарын табыс етті. Өңірімізде қол күрес, жеңіл атлетика, бокс, тайквондо сынды спорт түрлері жанданып келеді. Қазір аталған ойын түрлері бойынша ұлттық құрама сапында 353 жерлесіміз ел намысын байрақты бәсекелерде қорғап жүр. Бұл туралы облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова спортшылармен кездесу барысында айтты. Сегодня мы отмечаем наших ведущих спортсменов. Қазіргі таңда облысымызда салауатты өмір салтын ұстанатындардың қатары өсуде. 140 мыңнан астам жерлесіміз дене шынықтырумен айналысады. Ал түрлі спорт салаларынан 350 жерлестеріміз ұлттық құрама сапында халықаралық ареналарда еліміздің намысын қорғауда. Әлемдік жарыстарда еліміздің әнұранын әлемге шырқатқан спортшылардың еңбегі бағаланды. Облыс әкімінің орынбасары жерлестерімізді құрмет грамотасы, бағалы сыйлықтар және де гүлшоқтармен марапаттады. Солардың бірі бокстан спорт шебері, кәсіпқой бокстан Европа чемпионы Жанар Жакиянов. 26 сәуірі Европа атағын ұтып алдым. Енді алдымызда мақсатымыз ноябрьге дейін Евросоюз уақыт берді белбеуімді қорғауға. Қазір жуырда Англияға кетемін. Спортшылардың бапкерлері де назардан тыс қалған жоқ. Еңбегі сіңіп әлемге әйгілі спортшыларды жаттықтырғаны үшін бапкерлері де алғыс хаттармен марапатталды.
Ал тағы бір жерлесіміз Виктор Сайко Гиннестің рекордтар кітабына енді. Ол Кито қаласында өткен әлем чемпионатында гір көтеруден 15 алтын алқаны ұтып алған. Енді оның қоржыны алтын гір көтеруші орденімен толықты. Қазір Виктор Сайко Витебск қаласында өтетін екінші әлем чемпионатына аттанғалы жатыр. Жерлесіміз онда алдыңғы рекордын қайталауды жоспарлаған. Ал осы күндері облыс орталығында кросс биатлоннан жастар арасында ел чемпионаты жалауын көтерді. Бұндай ауқымды шара өлкемізде алғаш рет ұйымдастырылуда. Арна тілшілері үлкен старттардың алдында жүру жолымен спортшылардың дайындығын байқаған болатын. Петр Ермоленко биатлонмен 5 жылдан аса уақыт бойы айналысып келеді. Солтүстік Қазақстан облысында болатын чемпионатқа ол жақсылап дайындалыпты. Дәл қазір ол нысананы жатып ату әзірлігін пысықтауда. Я представляю область Акмола. Мен Акмола облысынан келіп отырмын. Мен бұл жарыста жоғары орындарға қол жеткіземін деп үміттенемін. Сол үшін де күнде жаттығамын. Жарыс шілденің 27-сіне жоспарланған чемпионатқа 100-ден аса биатлоншы қатысады. Олар Барке кентінің тас жолында мықтыларын сынайды. Наших соперников. Біз өзіміздің қарсыластарымызды қуана қарсы алып жатырмыз. Жарысқа Қарағанды, Шығыс Қазақстан, Ақмола, Павлодар, Алматы облыстарының спортшылары келді. Өңірдің жаттықтырушысы Игорь Елен теріскейлік спортшылардың мүмкіндіктері мықты дейді. Есть у нас и чемпионы, и призеры. Біздің құраманың сапында бұл чемпионаттың жеңімпаздары да жүлдегерлері де бар. Атап айтқанда Рүстем Набибулин, Данияр Боранбаев жасөспірімдер арасында Қазақстанның чемпионы болған. Жалпы спортшыларға 1,5 километр қашықтықты жүгіріп өтіп, нысанадағы 5 межеге дәл тигізу қажет. Ату барысында ең бастысы мылтықты сезініп, асқан байыптылықпен нысанды көздей білу қажет. Ату нүктесінен нысанға дейінгі ара қашықтық 50 метр. Алғашқылардың бірі болып, мәресізігін кескен спортшының командасына тиесілі ұпайлар қосылады. Очковая система специально разработана. Біз арнайы дайындалған жүйе бойынша ұпайларды есептейміз. Бірінші болып, мәреге келген спортшыға 36, екінші келгенге 32 пайдан береміз. Солтүстік өңірдің тарихында алғаш рет ұйымдастырылып жатқан жарысқа биатлоннан Қазақстан ұлттық құрамасының бапкері Маркус Фишердің келуі жоспарланған. Еліміздің құрамасын жаттықтырып жүрген бапкердің назарына түсу үшін сайысқа қатысушылар барынша тырысып, аянбай тер төкпек. Құрметті көрермен қауым, бұл аптаның айшықты деген оқиғалары осындай болды. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Арна эфирінде келесі жексенбіде жүздескенше аман сау болыңыздар.